Adınız, soyadınız? Gülşen Mehmetova. Akayım soyadı. Akayımın adı. Milletiniz ne? Kırım Tatar balam. Kaçıncı senesi ve hayırda doğdunuz? 1939 yılı Gurzuvska sokakta Ahmetçik'te doğdum. Soğunluk vaktinde Horantınızda kaç adam var idi? Bitam, anam, iki tizem, iki bala. Hayırdan sizni sürgün ettiler. Şu oturgan yerimizden de sürgün ettiler balam. Gurzuvska'dan. Sürgünlük evvel sizin neyle uğraşaydınız? Bizler balaydık. Analarımız çalışaydı balam. Bitam үйде bizlerin bakaydı, hayvan bakaydı, üy bakaydı. Mayıs 18'de sizge sürgünlük hakkında nasıl ilan ettiler? Ey balam, bir keman ağır vakit. 17'sinde babam Sivastopol'den Одессаға командирінен ешілі анау машиначықлар, военный машиначықларынан кетеді. Верден кечкенде бабам башын бөле етіп шығарып баққан. Командирі не үшін, қалба бір güzel қыз көрдің я дегенде, жоқ деген, үйіміздің yanından кетеміз деген бабам. Ян үшін болмалға чек айтмадың деген, айландыр машинаны деген шоферге. Шофер айландырған машинаны үйге келгенер. Гурзувский ерчікте же, яқыншық үйге келгенер. Біздер енді бабаммен көріштік, анамаларға қабер еттілер, анамалар келділер. 17-сінде шу балабан тойдан жиын яптылар, қолым қоңшы сойсып топланып, геже шықтылар. Қаранықта ақылымда бек яқшы. Олар шықтылар, саулықлаштылар, бір şeyden қабер жоқ. Gece 18'in енді мына, gece 18'inde так қапы қапылды. Бек яқшы ақылымда. Ашсалар қапын, выходите, солдат. Битам қарт. Выходите, вас выселяют. Шықтық бізде, бір колечіктерімізнен, аяғымыздан алыншықларнен. Анамалар шашмалап, нинап маға да білмейлер. Солдатларымызды бізге бек неме сойырас келді, ляйын сойы. Бір кереден үйтеп анамаларын шығардылар, бір şey алдырмадылар үйден. Оғаддар ай ярық еді балам. Мына айын 15 еді, видимо. Али да көзім алдында. Том төгерек ай. Битам Құранын алды, марамачығынан башқа бір şey жоқ. Анам сон қоңшы азбарға шығып, пенжеренін парлап, бір-екі бір şey ақшыдыр, мақшыдыр, ашамаға бір-екі бір şeyler алды да, анауынан вагонларға алып кеттілер. Вагонларда не болған ақылында жоқтыр, doğrusu керек. Askerler sizi zorladı, Үйтеклеп, зорлап, давайте на машину, давайте туда, айвандарымыз, сиырларымыз бақыра, көпегіміз бақыра. Оғаддар мүшкіл вақыт болды. Алла біреулерге көстермесін бір миллетке біздің көргеніміздің, я рабым. Сізлерні не ерде топладылар? Біздің Симферопольде топладылар балам, вокзалда. Анда қач адам бар еді, ақылында? Çok еді. Ne kadar болған білмеймін балам мен. Но çok, бек көп. Еркіз жылашайды. Жылай, бақыра, еркіз бір-біріне япшып. Сізні анда çok тұттырлар? Тұрайдыңыз çok анда? O kadarlık ақылымда жоқтыр балам. Ne kadar отырдық анда білмеймін. Сон пойызға миннет не ақылында var сіздің? Пойызда менгенім бір білем, бек çok кіші бар еді вагон ішінде. Жылашайды еркез. Қартлар бір яқта, апайлар бір яқта, балалар бір яқта. Біреу бір şey қабері жоқтыр, бір şeyden қабері жоқ. Не айтмады білмейлер, құр-құрға еркез жылай. Балалар жылай, қартлар жылай. А вагонны сіз ақылында var, nasıl oldu vagon? Қап-қара вагон балам, қап-қара вагон, не свет, не бір şey. Аралары бар еді, олар ашық. Сон күндіз енді ян келгенде, аралық на бөле ашық. Қазақ айтқан щелочки. O ақылымда. Аяқ yol, су бар еді? Жоқты балам, аяқ yoldugu анда бір чулар көшеге бір тешік яптылар да. Ана еркес
бір чулчыққа астылар. Эркес ақай болсын, апай болсын, бала болсын, анандашымызын бітіреді кепміз. Вагон içine ава керейдім. Бек аман тынчық еді. Бек аман тынчық еді вагонлардың іші. Нефес алмақын чаресі yoqtur еді. Оны білем. Ашамақ үшін бір şey. Ашамақ үшін бір-екі бір şey, анам арттан барып алып бір-екіден алған, азапас бір şeyчік yok еді. Не урба, не бір şey. Вагон тоқтаса çok турайды. Вагон тоқтатайдылар. Не вақыт? Не қадар вақыт турайды? Оғадарын мен саатын білмеймін бағам. Ну, тоқтатайдылар, бір парча тоқтатайдылар. Башлайды сон, давай, по вагонам деп башлайдылар бақырмаға солдатлар. Ана алып кетіп, еркес чапа кім, бір ерден бір су тапа, біреу бір ши тапа. Яда бір керегін неметешті, бақа. Ана бірда вагонларға чапа, ал қаған сойлары да болайды. Башқа вагонларға менген сойлары. Çok тұрсатмай еділер. Өлген адамларыны не япайдылар? Өлген адамларын шығарайдылар, ақағанын мен білмеймін балам, оғадарлығын білмеймін. Бір ақылымда... Çok адам өлді вагонда? Çok өлді балам, çok өлді. Yol uzun еді? Yol бек uzun еді, бек ақылымда тұра, Волганы кешкеніміз Куйбышевден. Анау мен ақылымда су, Балабан это көпір ақылымда, и біздің Уралға кетірділер. Біздің Уралға тоқтылар. Молотовская область, Краснокамск. Вот, сон не вақыт вехайырге сізні алып келділер? Ана Краснокамск, Молотовская область, анда біздің кетірділер. Анда да суық еді, анда. Епмізін анда тоқтылар. Ана баракларға епмізін... Қорантаныздан бір кімсе жойдыңыз? Жоқ, yolda жоймадық. Біздің Қорантада yolda жоймадық. Сүргін етілген ерде сізні насыл қаршылдылар? Оғадарлық ақылымда жоқтыр балам. Нас қаршылағанлар. Ақылымда не бар? Насыл? Барақлар ақылымда. Неме болотисті ерлер еді, тротуарлар ағаштан еді. Тақтадан япылған тротуарлар бар еді, потому что бір ерде болото. Бек көп кішілер даже болотаға түсіп өлген сойларды болды. Оле ерлерде едік. Но анда несі бар, ана балабан бір бумажный комбинат бар еді. Мен анамалардан лaf ешіткенімден. Ана қалқларын о немелерге, фабрикаларға ішке епсішігін қойдылар. Пайоклар берділер. О ақылымда. Вей шо барақларға сық болса да қоранталарын чоқсын қойдылар. Бірінші айлар ерлешув, яшайыш, насыл еді? Біз балам. Анамалар çalışaydı. Ne yapaydılar? Ол бум комбинатта çalışaydılar, станокларда çalışaydılar. Ана аш meselesi, анда картоп жоқ еді. Ана ярдым еткен немелер болайды, бір-екі білген кішілер іште, ерлік кішілер. Күн ерсі барсын, жоқсын, асыл ал береже жоқ еді. Анамалар çalışып, оле қиналдылар іштен ауырлық етіп. Андан сон сіз не вақыт кеттіңіз? Андан біз 47 сенесі бабам армияда еді да, 47 сенесі қачтық Уралдан. Азияға, Ленинабадқа, Чкаловск. Шындығы Чкаловск, Ленинабадқа қачтық. Андан сон бабам женіктен келіп, біздің қыдырып, тапып, одамында келді. Ана ішке кіріп, çalışып, бір жерде ерлештік. Не вақыт Қырымның насыл көшесіне сіз қайттыңыз? Бірінші сефері біз 66 сенесі келген едік, аққайымнен, бейік оғылымнен кезініп келген едік. Севастопольге бардық, Ақмешітте болдық. Сон аққайым барып, бір-екі ерден сор аштырды. Кесек отырмаға ер прописация етмеге болырым деді. Ышқыдырам деді. Бек неметмеділер, но бабам участник войны, награжденный был. Если он это с документы предоставит, то можно будет
сон егер документлерін кетірсе, сон бақармыз шыңызын, егер дейм разылық болса, ерлешмеге сон біз жауап берерміз дейін еділер. А өзіміз көчіп келгенде енді 88-де көчіп келдік. Балалармен. Қайда? Келдік доғырымында, келдік Бақшысарайға. Бақшысарайда ішіміз болмады, мында достымызға келдік. Достымыздың танышы бар екен, сатылық үй бар екен, ана бардық, ойын таптық. Үйде үйшті, не олса да башымызын соқмаға ер таптық. И оны алдық, бір кереден. Бойырнадың, айтыңыз бойырнады, қайда келдіңіз? Біз отырдық Степной улицада. А 89-да, мына бұл Русская улицаға кештік. Мен 88-де енді ішке кірдім воинский частьқа. Амурскийге келдік. Сүргінліктен евел нені арзу ете едіңіз? Айтайын балачығым, осып бүйіп ана мабетлік, саулық селаметлік, аналарымыз қиналды, біздер оқымаға қиналды. Бала ақында, біршілер арзулар бар еді, бала олғанда. Ол шеге қағанда епміз оқымаға істедік, біреулерге кірмеге істедік. Кім олмаға істедіңіз? Мен башта доктор болма істедім. Сон өзім қан көрсем қорқам. Сон кешті торговый институтқа кірдім, заочно. Үш курсын оқыдым, сон бала болды, ташладым. Қырым сізін үшін не еді? Қырым үшін ватан еді балам. О үйіміз, еліміз, барымыз, барекетіміз, епсі жүрегіміз мында еді. Не қадар Азияда отырсақ та, ақылымызда Қырым шықмай еді. Аналарымыз, бабаларымыздың жылағанын білем. Приемниклерде сеслері шыққанда татарларын жылашқанларын білем. Бізде қоқшылып жылай едік. Арзумыз Қырым еді. Ана бұл лав шыққан соң біздер епміз бала чаға чоқ чапқалап кетеміз, не қадар қиын болса да, о қадар ақшымыз да жоқ еді, о қадар немеміз де жоқ еді, чаремізде. Но әр кезден бізде шүкір Аллаға шықтық ерімізден, келіп ана алдық, шүкір шыншық бек рат яшаймыз. Аллаға шүкірлер болсын.